Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қазақстанда 100 мыңға жуық науқас ауыр анальгетиктерге мұқтаж. Олардың басым бөлігі онкологиялық дертке шалдыққандар. Бүгінде шығыс және батыс Қазақстан өңірлерінде есірткі қоспасы бар анальгетиктер тапшылығы байқалады. Өңірлік коммуникациялар орталығында өткен брифингте Қазыбек би атындағы аудан әкімі Татьяна Шатохина журналистердің сұрақтарына жауап берді. Әкімнің айтуынша 2018 жылы Қазыбек би ауданында 50 аула абаттандырылмақ. Кеңес одағының батыры Нұркен Әбдіров жерленген Волгоград қаласындағы Мамай қорғанына батырдың туған жерінің топырағы жеткізілмек. Қазақстанда 100 мыңға жуық науқас ауыр анальгетиктерге мұқтаж. Олардың басым бөлігі онкологиялық дертке шалдыққандар. Бүгінде шығыс және батыс Қазақстан өңірлерінде есірткі қоспасы бар анальгетиктер тапшылығы байқалады. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев Қарағанды облысындағы жағдай жайында аппараттық кеңесте айтты. Қарағанды облысына күшті анальгетиктерді жеткізу маусым айына ғана жоспарланып отыр. Бұл туралы денсаулық сақтау басқармасының бастығы Ержан Нұрлыбаев облыстық әкімшіліктің аппараттық кеңесінде мәлімдеді. Бірақ ауыр анальгетиктерге қазірдің өзінде қажеттілік туындап отыр. Сейчас в рабочем порядке решаем. Мұндай препараттармен медициналық мекемелерді қамтамасыз етуді тек маусым айына жоспарлаған болатынбыз. Ал бүгінде күн тәртібіне сай бұл мәселені шешуді қарастырып жатырмыз. Аталмыш мәселені шешу үшін әр науқасқа жеке қарап, оның жағдайына сай басқа дәрі-дәрмекпен ауыстыруды қарастырып жатырмыз. Бүгінде күшті анальгетиктерді қажет ететін 500-ге жуық науқас тіркелген. Осындай жағдай еліміздің көптеген аймақтарында да орын алуда. Айта кету керек, бұрындары облыстық денсаулық сақтау басқармалары бір жыл бойғы ауыр анальгетиктерді өздері сатып алып отырған, ал бүгінгі таңда барлығы бірыңғай дистрибьюторларға берілді. Тендердің нәтижелері жақын арада белгілі болады деп уәде берді. Ал ол уақытқа дейін қатты ауырған күннің өзінде науқастарды күшті анальгетиктермен ешкім қамтамасыз ете алмайды. Айжан Ералғызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Болашақ университетінің ұжымы елбасының 5 әлеуметтік бастамасын қолдайды. Президенттің бастамасындағы қосымша гранттар бөлініп, жас мамандарға тұрғын үй алуға мүмкіндік берілетін жеңілдіктер мен жатақхана мәселесі университет ұжымының көңілінен шыққан. Енді білім ордасы аталмыш бағдарламаның тиімді жүзеге асырылуын күтуде. Қазір еліміздегі жоғары оқу орындарында 530 мыңнан астам студент оқып жатыр. Оның 30% мемлекет бөлген грантпен оқиды. Биыл жалпы 54 мың грант бөлінген. Енді 2018-2019 жылдар 54 мыңға тағы 20 мың грант қосылмақ. Оның ішінде 11 мың грант техникалық мамандықтарда оқитын студенттерге берілу тиіс. Болашақ университетінде оқыған студенттерге де ректордың стипендиясы тағайындалған дейді білімгерлер. Болашақ академиясында әр жыл сайын жас филолог байқау өтеді. Осы байқау бойынша менде грант егерімін. Қазіргі таңда 100%-дық бір жылдық грант алдым. Ол да бізге өте үлкен көмек. Және сонымен қатар біздің Болашақ академиясының ректоры біздің білім алуымызға байланысты сонымен қатар ақша бөледі, стипендия дейміз, сондай беріп жатыр. Болашақ университетінде жатақхана бар, онда студенттерге орын жеткілікті. Алайда келесі жылдар елбасының бастамасы аясында грант бөлінсе, жатақхана керек болуы мүмкін. Сонымен қатар университетте жас мамандар да еңбек етеді. Ол жастар 7%-мен үй алатын болса, білікті мамандар тартуға зор мүмкіндік. Жоғарғы оқу орнында магистратураны бітірген жас мамандардың көпшілігі баспанаға қол жетпей жүр дейді педагогтар. Әрбір отбасына баспаналудың жаңа мүмкіндіктерін беру туралы бұл бастама біздің осы Болашақ академиясында да кезек күтілмейтін мәселелердің бірі болып келген болатын. 7-20-25 бағдарламасы бойынша бұл да қазіргі біздің осы академиямыздағы жас оқытушылардың баспаналы болуына бірден бір таптырмайтын бір үндеу бастама болып отыр. Сонымен қатар университет мамандарының пікірінше, алдағы уақытта елбасының бастамасы бойынша грант бөлінгенде сұранысқа ие болатын мамандықтар мен ұстаздардың ұсыныстары ескерілуі қажет. Ол бағдарлама келесі жылы жүзеге асырылмақ. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Аймағымызда құпия сатып алушы жобасы жүзеге асырылғалы мемлекеттік қызмет көрсету саласында 68 заң бұзушылық анықталды. Мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облыстық департаменті қолға алған жобаның басты мақсаты тұрғындарға қызмет көрсету барысында жемқорлықтың алдын алып, түрлі әкімшілік кедергілерді анықтау. Қаламызда өткен азаматтық конгресс жиынында мемлекеттік қызметтің сапасын арттыру және сыбайластықтың тамырына балта шабу мәселелері қарастырылды. Қарағанды облысында мемлекеттік қызмет түрлерінің сапасын анықтау және жемқорлықтың алдын алу мақсатындағы құпия сатып алушы жобасы аясында 60-қа жуық мемлекеттік және басқа да қызмет көрсететін түрлі ұйымдарда тексеріс жүргізілген. Нәтижесінде 68 заң бұзушылық оқиғасы белгілі болды. Азаматтық конгресс Қазақстанда екінші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Осының арқасында мемлекеттік органдардың қызмет көрсету жүйесі жақсаруда, дейді арнайы құрылған мониторингтік топ мүшелері. Байлас жемқорлыққа қарсы бізде білесіздер, осыған мониторинг топ құрылғанына екінші жыл ғана болды биыл. Былтырларда біраз шаралар атқарылды. Бұл мысалы үшін жаңағы біздің ең алдымен біздікі мақсаты жаңағыдай мемлекеттік қызмет көрсету сапасын жақсарту, мемлекеттік органдарда жемқорлық болмауын, мемлекеттік қызметкерлердің жаңағындай да қандай да бір нелер алу, жаңағыдай мысалы үшін сыйлықтар алуы, тағы да басқа ақылы бөлме бір нәрселер жұмыстар көрсетілу болмауы. Қазір біліп отырсыздар, бүкілі бізде электронды форматқа көшіп жатыр да. Мысалы үшін бұрынғыда қағаз жүзінде болмайды, қазір барлығы бізде через жаңағыдай соны арқылы, мысалы үшін халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы жүретін болады. Бұл да кішкене көптеген себебін тигізеді жемқорлыққа қарсы. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Қарағанды облысы бойынша департаменті басшысының айтуынша, жоба барысында анықталған заң бұзушылықтардың көбісінде тұрғындарға тегін қызмет түрлерін көрсетуде қызметкерлер қолдан кезек тудырған. Тіпті кейбір мемлекеттік мекеме мамандары қате кеңес беріп, қызмет сапасын төмендеткен. Мұндай келеңсіздіктердің барлығы халыққа қызмет көрсету орталығында болған көрінеді. Сол себепті де Жандос Сарсенов қызмет сапасын бақылайтын жобалар ауадай қажет екен. Былтыр мысалы осы алғашқы өткізілген конгресстің қорытындысы бойынша көптеген бастамашылдықтар, жобалар жүзеге асқан болатын. Солардың мысалы мемлекеттік сатып алудағы мониторинг деген жоба болды. Оны мүмкін өздеріңізде естіген шығарсыздар. Мысалы біздің облысымыз бойынша осы мониторинг жасау қорытындысы бойынша, егер бір 27 миллион теңгеміз экономдалған болсақ, ал республика бойынша 450 миллион теңге экономдалды. Жиын барысында өткен жылғы көрсеткіштер де салыстырмалы түрде сарапқа салынды. Біздің елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мемлекеттік саясаттың басым бағытының бір ретінде анықталғаны белгілі. Ең бастысы, жемқорлыққа апарар жол бұл немқұрайлы қоғам және азаматтардың ұстанымы болып табылады, дейді департамент басшысы. Айжан Ералқызы, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірлік коммуникациялар орталығында өткен брифингте Қазыбек би атындағы аудан әкімі Татьяна Шатохина журналистердің сұрақтарына жауап берді. Әкімнің айтуынша, 2018 жылы Қазыбек би ауданында 50 аула абаттандырылмақ, сонымен қатар абаттандыру жұмыстарын жүргізетін мердігерлерді бақылайтын арнайы мобильді топ та құрылған. Жиын барысында көптеген аулаларда ойын алаңының жоқтығы, қыстың күндері жолдарда қардың толып қалатыны және кейбір аулаларда абаттандыру жұмысы басталғанымен аяқсыз қалғаны да айтылды. Қазыбек би атындағы аудан әкімдігінде жергілікті полиция және құқық қорғау органдарымен абаттандыру жұмыстарын бақылайтын арнайы топ құрылған. Себебі жыл басынан бері қаншама заң бұзушылықтар анықталған. Атап айтқанда, абаттандыруға байланысты мыңнан аса келеңсіздіктер тіркеліпті. Енді оларды мобильді топ бақылап, айыппұл өндірмек. Также местного самоуправления. И с начала текущего года составлено 1075 протоколов по факту нарушения правил благоустройства. Аудан басшысының пікірінше, өткен жылы аулаларды абаттандыруға ауқымды жұмыстар жүргізіліп, ойын алаңдары мен үлкендер демалатын орындар жасалды. Биыл бұл жұмыстарды атқаруға 1,5 миллиард теңге бөлінген. Енді келесі аптадан бастап алғашқы сенбілік басталмақ. Татьяна Шатохина сенбілікке барлық тұрғындарды белсенді атсалысуға шақырды. 9 апреля этого года по 1 июня в рамках объявленного весеннего двухмесячника планируется проведение 7 субботников, 2 областных 28 апреля 26 мая, 2 городских 21 апреля 12 мая и 3 районных субботников 14 апреля 5 и 19 мая.
Сонымен қатар шенеуніктің пікірінше қаланы көріктендіру үшін тек әкімдік өкілдері ғана емес, тұрғындар да атсалысса, шаһарымыз бұдан да гүлдене түспек. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қарағанды қаласы әкімдігі жанындағы жастар ісі жөніндегі кеңестің алғашқы мәжілісі өтті. Аталмыш отырыста жастардың ғылыми қызметке тарту және патриоттық тәрбие беру бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы мәселелер талқыланды. Басқосудың күн тәртібіне сәйкес қабылданған шешімнің орындалуы бақылауға алынып, тиісті сала басшыларына тапсырма беріледі. Жиында мемлекеттік жастар саясатының өңірде жүзеге асырылу барысы талқыға салынды. Бірінші қаралған мәселе жастардың азаматтық бастамаларын қолдай отыра отансүйгіштікті қалыптастыруға бағытталған. Бұл дегеніміз жас ұрпақты патриоттыққа тәрбиелеу қоғам қажеттілігі болып табылады. Осыған орай жоғары оқу орындарының өкілдері баяндама жасады. Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің проректоры Абай Қалықовтың айтуынша, алдағы уақытта жентен печенье өндіру жоспарда барын айтты. Мұндағы мақсат ұлттық тағамды насихаттау. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қандай да бір жоба болмасын, барлығы жастардың игілігіне пайдасына шешілсе болғаны деген пікір қалдырды. Владейте иностранными языками. Бүгінгі таңда еліміз өзінің алдына рухани жаңғыру, үдемелі инновациялық индустрияландыру және өзара тиімді экономикалық ықпалдастық бойынша жаңа ауқымды міндеттер қоюда. Бұл ретте жастарға ұлттық бәсекеге қабілеттілікті арттыру, Қазақстанның өркендеуі мен әлемге танылуын қамтамасыз ету жауапкершілігі жүктеледі. Мұндай міндет елжанды, білімді, кәсіби рух асқақ, бәсекеге қабілетті, өз ана тілімен қатар өзге тілдерді жетік меңгерген жастардың ғана қолынан келеді. Ал бүгінде ол үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалған. Биыл жастар ресурстық орталығына 5 жыл толып отыр. Осы уақыт ішінде орталық мамандары түрлі мәдени, спорттық іс-шаралар өткізген. Мысалға, былтыр техникалық құрылыс колледжінің студенттері Абу-Дабиде өткен олимпиада ойындарына қатысқан. Ағымдағы жылы да бір ауыздан қолдау көрсетілсе, біршама жоба іске асырылмақ. Ал отырыста қаралған екінші мәселе жастарды ғылыми қызметке тартып қана қоймай, оларға қолдау көрсетіп, жұмыстарының іске асыруына жағдай жасау. Бүгінгі таңда жас ұрпақ ғылымға деген қызығушылығы жоғары екенін жастар ресурстық орталығының директор Бақтияр Пернальйолы ерекше атап өтті. Елбасының бастамасымен ғылымға өте көп, әсіресе жастардың ғылымға өте көп көңіл бөлуде. Осы біздің қарағандылықтардың жобалары былтыр Экспо 2017 көрмесінде де көрсетілген болатын. Қазіргі таңда бүгін біз Қарағанды мемлекеттік университетінің өзінің тәжірибесімен бөлісетін болады. Көп жылдан бері осы техника саласында жүрген университет, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетте өзінің тәжірибесімен бөлісіп, ой талқы жүргізілетін болады. Сондай-ақ облысымызда мемлекеттік қызмет мектебі де жастар ресурстық орталықпен тығыз байланыста. Мұнда жастар арасында мемлекеттік қызметті дәріптеп қана қоймай, мемлекеттік қызметке болашағынан зор үміт күттіретін аса талантты студенттерді даярлайды. Аталмыш оқу орнына түсу де аса оңай шаруа емес. Ең алдымен тест сынақтарынан өту қажет. Содан кейін эссе жазып, сұхбаттасады. Мысалы, алдыңғы жылы 500 түлектен тек 40-ы ғана іріктелген көрінеді. Бүгінгі таңда олардың 20% мемлекеттік қызметте жұмыс атқаруда. Сондай-ақ биыл аталмыш білім ордасы 10 жылдық мерейтойын атап өтпек. Біздің басты мақсат жастардың қалауын білу. Ол дегеніміз қазір көбісі мемлекеттік қызмет саласында оқиды, бірақ бітірген соң жұмыс істегілері келмейді. Осы тараптан біздің мектеп көмектесе алады, яғни қаншалықты жанына жақын мамандық екенін біліп түсінеді. Ал жастар ресурстық орталықпен байланыстығымыз осындағы жастарды өзімізге шақыру, яғни мамандықтың қыр-сырын түсіндіріп, алдағы шешімдеріне жол көрсету. Шара соңында Қарағанды қаласының әкімі студенттердің әзірлеген жобаларын тәжірибе жүзінде іске асыру керектігін тілге тиек етті. Сондай-ақ жас ғалымдарға барынша қолдау көрсетілетінін жеткізді. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді.
Мене ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Кеңес одағының батыры Нүркен Әбдіров жерленген Волгоград қаласындағы Мамай қорғанына батырдың туған жерінің топырағы жеткізілмек. Нүркен батыр Сталинград майданында ерлікпен қаза тауып, осы Мамай қорғанындағы бауырластар зиратында жерленген. Шарайсында облыстық ішкі істер басқармасының ұйымдастыруымен қаламыздағы мәңгілік алау жанында салтанатты рәсім ұйымдастырылды. Салтанатты жиынға Нүркен Әбдіровтың інісі Әбу Бәкір Әбдіров те келді. Әбу Бәкір ағаның әкесі Сәрсен Нүркен батырдың туған ағасы екен. Әбу Бәкір Сәрсенұлы Нүркен Әбдіровтың шешесінің тірі кезінде батыр басына барып зияратты жасаған. Ақсақалдың айтуынша ол елді мекенде Нүркен атындағы мектеп те бар. Жергілікті халық жерлесіміздің ерлігін тарихтан оқығандықтан оның ерлігіне бас ет дейді Әбу Бәкір аға. Қазіргі өзі жатқан жерінде Нүркен атындағы мектебі бар. Ел сонда құрметтейді, тазалық ұстап отыр солында бет басында. Шараясында қаламыздағы мәңгілік алау жанында салтанатты рәсім өткізіліп, капсулаға қаламыздағы даңқ аллеясынан топырақ толтырылды. Салтанат жиынға батырдың туысқандары, облыстық ішкі істер департаментінің өкілдері қатысты. Осында өткізілген рәсім жастарға үлгі өнеге болмақ. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің қолдауымен бүгін мына туған жерінен топырақ салып капсулды сол Мамай қорған жеріне жеткізуге мынадай үлкен шара өткіздік. Марқұмның басына тағзым етіп, әруақтарының басына тағзым ету шарасында. Бұл шара өсіп келе жатқан ұрпаққа үлкен тәрбиелік мәні бар деп есептеймін. Өткенде Ресейде Сталинград майданының 75 жылдығына орай майдан құрбандарын еске алу рәсімі өткізілді. Сол жиында екі елдің ардагерлері, еліміздің генералдар алқасы Нүркен Әбдіровтің Мамай қорғанында аллеясын ашуды жергілікті билікпен келіскен. Енді міне қарағандылықтар сол істі қолдап шараны жалғастырды. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.